Мемлекет башысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Жапонияға жасаған ресми сапары барысында осы елдің сыртқы істер министрі Фумио Кисидамен кездесті. Кездесу барысында Қазақстан мен Жапонияның өзара іс-қимылының түрлі аспектілері талқыланып, халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасылды. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан мен Жапония серіктестігінің жоғары деңгейге жеткені және сапар аясында өтіп жатқан келіссөздер алдағы уақытта оның аясын кеңейтуге бағытталған атап өтті. Жапония мен Қазақстан антиядролық қозғалыстың көшбасшылары болып саналады. Бұл жұмыс жалғасын табатындығын 21-ші ғасырда ядролық қарусыз әлем қалыптастыру жолында бірлесе жұмыс жүргіземіз деді елбасы. Сондай-ақ мемлекет басшысы екі елдің халықаралық аренадағы өзара іс-қимылының белсенді түрде жүргізіліп отырғанын айтты. Өз кезегінде Фумия Кисида Нұрсұлтан Назарбаевтың Жапония премьер-министрі Синдзо Абэмен өткізген келіссөзінің жемісті болғанын айтты.